Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, құрметті мұхтарам жамағат. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз, дәрет алған уақытта аяқты жумастан шұлыққа мәсіқ тарту дұрыс па? Ол мәсіқ тартуменен дәрет толық болып құлшылыққа жарай ма? Шұлыққа мәсіқ тартуға кіріспестен бұрын алдымен құлшылықтың кілті болған дәреттің ішіндегі аяқты жуу мәселесіне тоқталсақ. Құранда Аллах Тағала Мәйіде сүресінің 6-шы аятында былай дейді. Я иман келтіргендер, егерде намаз оқитын болсаңыздар, әуелден бет жүздеріңізді, қолдарыңызды шынтақпен бірге жуыңыздар. Бастарыңыздың бір бөлігіне мәсіқ тартып, аяқтарыңызды тобықпен бірге жуыңыздар деп бұйырады. Бұл аяттың осындай мағынада келуін, осы қирағатпен жетуін ислам дінінің белді ғұламалары мақұлдаған. Яғни осы аяттан дәрет алған уақытта төрт нәрсенің парз екені аңғарылады. Ол бетті жуу, қолды шынтақпен жуу, шынтақпен бірге жуу, бастың төрттен біріне мәсіқ тарту, аяқты тобықпен бірге жуу дейді. Өйткені Құран аятымен бұйрық раймен келетін болса, қағида бойынша ол парыз амалына көтеріледі. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләмнің 23 жыл бойы дәрет алғанын көріп келген сахабилер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләмнің дәрет алғандығын келесі қауымға жеткізген риуаяттарда баршылық. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләмнің дәрет алған уақытында аяғын толығымен жуғандығы ол дінімізде айдан анық мутаватыр, яғни көп қауымның жеткізген дәлеліне жатады. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм аяқтарын толық жумай, су жүгірте салған кейбір асхабтарын қатты сынға алған риуаяттардың да келгенін аңғарамыз. Сол риуаяттардың бірі Сахих Бухариде, хадис ілімінің ең төрешісі болған Сахих Бухариде ілім тақырыбында мына бір хадис келеді. Белгілі сахаби Абдуллах ибн Амр былай дейді. Бірде біз Алла елшісімен сапарда болдық. Намаздың уақыты жақындағандықтан Алла елшісінің алдынан озып дәрет алуға кірістік. Дәрет алып жатқан шағымызда Алла елшісі біздердің аяғымызға мәсіқ тартып жатқан халімізді көріп, алыстан тұрып, аяғын жумағандарға от болсын деп үш мәрте қайталады дейді. Бұл хадистерінде ұғарымыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм аяқтың дәрет алған уақытта міндетті түрде жуылу керек екендігіне баса назар аударғандығын аңғарамыз. Енді осы тұста, енді қай уақыттарда аяқты жуудың орнына мәсіқ тартуға болады деген сауалдан туады. Ғұламаларымыз, ол Ханафи мазхабының ғұламалары болсын, Шафии мазхабының ғұламалары болсын, Хамбали мазхабының, Мәлики мазхабының ғұламалары болсын, жалпы аяқты жуу негізгі мәселе дейді. Өйткені ол жоғарыдағы айтылғандай Құран аяттарыменен белгілі танымал хадистерменен келгендіктен. Ал енді аяққа мәсіқ тарту үшін осындай дәрежедегі пайғамбар саллаллаху алейхи уәссәлләмнің сөзі немесе амалдары келуі шарт дейді. Сол шарттың біріне лайық болатын мәсіге мәсіқ тарту. Мәсі дегеніміз ол теріден тігілген, суды өткізбейтін, жүруге жарайтын, тобықты жауып тұратын нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлләм Али бин Аби Талибтан, Омар бин Хаттабтан, Абу Саади Аль-Худриден келген риуаятта былай дейді. Ямсахул муқиму аля аль-хуффейни яуман ва лейлатан, вал мусафиру саласати айямин ва лаялиха.
Тұрғылықты адам мәсісіне бір күн, бір түн мәсіқ тартады. Сапардағы адам үш күн, үш түн мәсіқ тартады, деді. Осы аталмыш хадис, хадис ғұламаларының алдында өте жоғары бағаланған. Тіпті көне ғалым табиғин болған Хасан Басыри, мен бұл хадисті 70-тен аса сахабилерден естідім, дейді. Тіпті мутауатыр дәрежесіне жеткендігінде айтады. Бұл хадистің қуаттылығы себепті аяттағы жуу деген үкімнің орнына мәсіге, мәсіқ тартуға болады деген үкімді шығарады. Сондықтан мәсіге мәсіқ тарту ол шариғатымызда рұқсат нәрсе. Ал енді мәсіден басқа аяққа киілетін нәрселер осы мәсінің шартында болуы керек, дейді. Ол қандай шарт? Біріншісі, дәлелі қуатты. Екіншісіне, мәсінің сипатына сай, дейді. Осы күндегі кейбір бауырларымыздың мән берместен аяқтарына мәсіқ тарта салуы, аяқтарына киген шұлықтың сипаты ол мәсінің де, тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхиссаламның кезіндегі шұлықтың сипатына да түбегейлі қайшы екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхиссаламнан шұлығына мәсіқ тартты деген риуаяттар бар екені ақиқат. Сол риуаяттың ішіндегі дәреже жағынан, санат жағынан дұрысырағы ол Мұғира ибн Шуғбадан келген хадис. Бұл хадисті Абу Дауд, Имам Ахмад және де Тирмизи риуаят етеді. Ол хадисте Мұғира ибн Шуғба бірде Алла елшісі дәрет алды, сонан кейін жауырабына, яғни шұлығына мәсі тартты, дейді. Бұл хадисті ғұламалар талқыға салып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның шұлығы, демек ол не табаны теріден болған, немесе жүруге жарайтын, тобықты жабатын қатты нәрсе болған. Ақиқатында жаурап сөзінің тілдік ұғымына келетін болсақ, сол араб еліндегі бұрындары аяқ киімнің ішінен қазамас үшін қалың етіп киіп алатын нәрсесі. Тіпті ол сол заманда жүруге жарайтын, құмның ыстығынан тосалатындай қалың нәрсе болған. Ал егерде қазіргі күндегі аяққа ілетін шұлықтарымыз сол сипатта болса, әрине құпа-құп оған мәсіқ тартуға болар еді. Өкінішке орай, сол хадистің мән мағынасын дұрыс түсінбеген, тікелей алып қараған кейбір бауырларымыз осы күндегі өте жұқа болған, су тамса арғы бетіне дереу өтетін, жүруге жарамайтын шұлықтарына мәсіқ тартып, құлшылықтарын атқаруда. Жоғарыда келген бұл хадиске ғұламаларымыздың жауабы, біріншіден бұл хадис ахад хадис, яғни жаңағы жоғарыдағы аят сияқты, мәсіге келген мутауатыр хадис сияқты дәрежеде емес. Екіншіден, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның аяғына киген шұлығы ол өз заманындағы сипаттағы қалың жүруге жарайтын нәрсе болған. Ал оны осы күндегі шұлықтарға салыстыру ол өте қателік боп есептелінеді. Сондықтан дәреттеріне мән берместен аяқтарына мәсі тарта салатын бауырларымызға айтатынымыз, ол сіздің дәретіңіз ол құлшылық. Сіздің тазалығыңыз ол намазыңыздың кілті. Ал намаз болса, ол Аллах тағаланың хақысы. Ғұламаларымыз айтады, хаққуллахи әксару ихтиятан, дейді. Аллах тағаланың хақысында өте көпірек мән берілу керек екен. Демек сіздің аяғыңызға тартып жүрген мәсіхіңіз ол ғұламалар арасында талас тудырған, келіспеушілік тудырған мәселелерінде. Сондықтан кез келген мұсылман өзінің құлшылығында, Аллах тағалаға арнайтын құлшылығында ихтият болуы шарт болады. Ал ол ихтияттылық аяғыңызды жуып жүруіңіз.
Аяқты жууға ешбір талас тартыс жоқ. Төрт мазхаб та, тәпсір ғұламалары да бәрі бір ауыздан аяқты жуу керек деген пікірде қалған. Сондықтан құрметті бауырларымыз, біз ғұламаларымыз толық мойындаған, біздерге мақұл етіп берген нәрсесіне амал жасасақ, не ғорлым біздің құлшылығымызда Алланың алдында қабыл болары сөзсіз екен. Ва ахиру дағуана, алхамдулиллахи роббиль аламин.